Жедел хабар митингке шықты. Егер видеороликтан толырақ мәлімет алуды қаласаңыз, онда арнамызға тіркеліп, видео астындағы бар жоғы бірдің лайк түймесін баса кетулеріңізді сұраймыз. Онда бастадық. Бішкекте Талас және Ыстықкөл облыстарының кәсіпкерлері жаңа салық саясатына қарсы митингке шықты. Азаттықтың қырғыз қызметінің мәліметінше, ел астанасының Горки атындағы саябағында өтіп жатқан наразылық акциясына 400-ге жуық адам жиналды. Олар биліктен патент жүйесін қалдырып, касса аппараттарын орнатуға 5 жыл мораторий жариялауды талап етті. Кәсіпкерлердің бірі Медетбек Сүйенбаев Талас облысынан келген азаттық тілшісімен сөйлескен кәсіпкер наразылық акциясына жиналғандардың артында ешкім тұрмағанын, биліктің жаңа салық саясатына келіспейтін ашық білдіру үшін бас қосқанын айтты. Бір күн бұрын 9 наурызда Талас қаласында да саудагерлер митинг ұйымдастырып, жаңа салық ережелерін алып тастауды талап еткен. Егер сізді осы және басқа да хабарлар қызықтырса, онда арнамызға тіркеле өтіңіздер. Сау саламат болыңыздар.